Ал басымдағы жалғыз баспанамнан айырылдым деген мүгедек жан президент Қасым Жомарт Тоқаевтан көмек сұрайды. Алматы облысындағы Үштөбе қаласының тұрғыны Ирина Вилкованың сөзінше, ол тұрған көп қабатты үй иесіз деп танылып, баспана әкімдіктің балансына өтіп кеткен. Бірақ мүгедек жан анасымен соңғы күнге дейін сол үйде тұрып, әкімдік өтемақы төлеп береміз дегеннен кейін ғана босатқанбыз дейді. Енді үйде өтемақы да жоқ. Касым Жомарт Такаевич, помогите, пожалуйста, вернуть мою квартиру. Была квартира, но компенсации не было выплачено. Остались мы на улице. Помогите, пожалуйста. Үштөбе қаласының тұрғыны Ирина Вилкованың соңғы үміті президент Қасым Жомарт Тоқаевта жалғыз баспанасынан айрылдым деген мүгедек жан мемлекет басшысы өзіне көмектесет деген үмітін үзбейді. Жалғыз өзі пикет жасауынан өзге амалы да қалмағандай. Сөзінше ол мына үйде анасымен бірге 2005 жылға дейін тұрған. Я и на нашей площадке Дюсенбинова осталась. Бұл үйді бәрі тастап кете бастады, соңында тек екі ақ отбасы ғана қалды. Әкімдік келіп, мына үй қаңырап қалды, бізге беріңдер, біз сіздерге өтемақы төлейміз деді. Сол 2005 жылы екі бөлмелі пәтерімізді 10 мың теңгеге ғана бағалады. Себебі ол кезде Үштөбеде үйлер 45 мың теңгенің төңірегінде болатын. Бірақ өтемақы мүлдем төленбеді. Анам соттасып жүріп, ақыры қайтыс болды. Дүниеге шыр етіп келгеннен Ирина осы үшінші қабаттағы пәтерде тұрғанын айтады. Бірақ қазір ол үйдің маңына да жолай алмайды. Себебі әкімдік үйге күрделі жөндеу жүргізіп, баспананы басқа қожайынға беріп тастаған. Ал Қаратау ауданының әкімдігі Иринаның жағдайына үңіліп те қарағылары келмейді. Күш сот обращается, и сот арқылы шешіп берді. Сот қандай бір жерде шешеді, мен түсінбеймін ғой. Бірақ Ирина соттан да әділдік болмады дейді. 2004 жылы сот олардың баспанасы үшін тек 21 мың теңге өндіруге ғана шешім шығарыпты. Қазір жалғыз ағасынан да анасынан да айырылған Ирина шырылдап әділдік іздеуден шаршағанын айтады. Мүгедек 6 жылдан астам уақыттан бері пәтер кезегінде тұрса да баспана кезегі өте баяу жүріп жатқанына наразы. Қазір Ирина Вилкова екі баласымен бірге пәтер жалдап өлместің күйін кешіп жатырмын дейді. Самал Қабышева, Мерей Толқынов, Информ Бюро, Алматы облысы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға тіркеліңіз. Лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.